Европа елдерінде орман өрті өршіп тұр. Жан жақты шарпыған жалын қазір Франция жұртын әбігерге салып жатыр. Мұнда отқа оранған аумақтың көлемі 3000 гектардан асады. Тілсіз жаудың кесірінен мыңдаған адам үй жайын тастап қауіпсіз аймаққа көшті. Жергілікті билік өртті өшіруге өзінің шамасы жетпейтін мойындап, Еуроодақтан көмек сұрады. Португалиядағы жағдайда осыған ұқсас. Мұнда ұйтқыған желдің үдей түсуіне байланысы жалын тым жедел жайылып барады, ал португалдық өрт сөндірушілердің оны тежеуге қауқары жетер емес. Жергілікті ақпарат көздерінің мәліметіне қарағанда Португалия Еуроодақ елдері ішінде жалынмен күресуде ең пәрменсіз мемлекет. Өйткені мұнда өрт ошағын анықтау басқармасы мен бір министрлікке, ал оны өшіретіндер өзге министрліктің құзырына қарайды. Сондықтан өзара ақпарат алмасу өте сылбыр.